Так, давай, кеттік. Мына бітті уже. Давай, ё-моё. Не істесек болады? Не, железный дверь неғып қойып қойған? Түннен жительдер неғып қойған? Е, қой, ештеңе етпес. Ашын бірдеңе істеп, жительдер ойнап жетеді. Давай, кеттік. Тоқта, мынаны. Е, қателесіп кеттім. Хаусқа бір барып көру керек еді. Ішке кіріп, комнатаны жайғастырып дегендей. Ойбай! Мына жерге не болған, е? Ема, достар. Ебай, железный. Е, ютуб хаус бір жарып кеткен ба? Қалай сонда, е? Е, мына жаққа барып көрейінші қазір, е. Е, мына жерге не болған, е? Ютуб хаус жарып кеткен ғой. Комнатама көрейінші өзім. Айбай, не мынау? Жандырып, жарып тастаған ғой, е. Мына жерде терезесі жоқ, ноутбук жоқ, компьютер. Ё-моё. Не істейсің, мына не? Төсегім аман қалыпты ғой бірақ. Ё. Е, болды, мен ана жительдерден сұрап көргім келеді, жағдай не болып жатқанын ше. Жағдай ушығып кетпей жатыр. Хей, йо, бәріңе сәлем, достар, сенімен бірге мен Дарын. Видеомызға қош келдіңдер. Йо, мына не болып кеткен? Біздің ютуб хаусымыз жарып кетті ғой, е. Йо, бүгін біздің ютуб хаусымыз жарып кетті. Қандай шара қолдансақ болады? Жительдерден сұрап көремін. Жительдер білетін шығар олар енді. Түнде хейтерлер жарып кетті, по-моему, гриферлер ма? Қазір мән жайын анықтайтын боламыз. Давай, кеттік. Ё-моё, давай басайық. Мынаны кім қойып қойған, е? Кіретін жер жоқ қой. Давай, кіре салайық. Хоппа. Е, жительдер, че там, мен неғып ана қойып қойғансыңдар? Е, так, тура бұны сұрамай, мен ютуб хаусым кімдер жарып кетті? Е, че там, мен сен ютуб хаусың білесің, бір дауысылдағы қатты дауыстар шықты ғой. Е, болды, сен білесің ба? Е, түсіне гриферлер мен хейтерлер жарып кетті. Сен подписчиктерін қорғауға тырысқан, бірақ ол болмай қалды. Йо, подписчиктерім қорғауға тырысқан ма? Мен түнде ұйықтап жатқанда ма? Иә, сен ұйықтап отырған кезде саған кірген кейін құлыптауың болыпты. Йо, бекер құлыптаппын ғой есікте. Ё-моё, не істейміз енді? Е, білмеймін ғой енді мен де соны. Біз ойбай. Қазір, тоқта. Е, жарайды, давай кетейік. Енді айтпақшы, мынаны неғып қойып қойған бұлар, неге соғып қойған? Е, бұлар неге қойып қойғансыңдар, ей? Е, осы еще зомбилар да келуі мүмкін. Біз осы үш төрт житель болып ошаға жиналып, осындай жер соқтық. Е, зомбидан қорғанасыңдар ма, е? Давай, мен де қорғайын сендерді. Е, давай, сен де қорға, болмаса біз өзіміз ұта алмаймыз. Жарайды, жарайды. Қашан келеді зомбилар, е? Е, зомбилар келеді, адам емес, бірақ кейінгі ертең ма, арғы күні келіп қалады. Бір күнде келуі мүмкін. Йо, бір күнге дейін күтеміз ба? Ой, жительдердің бастары сені ішіне қойып қойыпты. Ашып жабатын. Сатқынша ашып бермесе, қорғап береміз ғой. Ютуб хаусты гриферлер жарып кетті дей ма? Ақылға қонымсыз нәрсе ғой мынау, ей. О, бір житель не қойған, не қай? О, түсіп жібердік. Бірақ бір жері ауырып қалды, аяғы. Кеттік онда. Не жақтар не? Ауылда қар еріп кетті ғой. Қар бар еді ғой, е. Че-то жоқ бұл жақтарда. По идее, чем мынаны? Мен бір телефонды алып звондағым келіп еді. Сет қайда ұстайтын еді? Бірінші телефонды алайын мен. Йо. Тоқта, мен бір телефонды алайын. Телефон қай жерге тастап, қалтамда заттар толып қалып, бір ремонт жасаған, Самсунг ала салайын. Самсунг істеймін ғой мен өзім. Давай, кім деп сатаған еме? Әкімге звондаймыз да, кімге звондасақ болады? Так, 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 мына жаққа барайын, сет түсетін жерге. Тоқта, таптым. Әкімге звондасақ. Әкім, давай, міне. Тың, тың. Е, бара тұрын деп алмай жатыр әкім. Өшіріп қойыңыз, қайтадан звондайықшы, давай. Тың, тың, давай, алды. Е, че там, е, әкім? Е, не болды, звондаймын ғой. Е, енді жауап бермексің ғой сен бізге звондамаса. Е, сөзді көбейтпестен, бір мынандай жағдай болып тұр, е. Е, менің ютуб хаусым жарып кетті біреулер, е, хейтерлер. Е, өзі қоя алмайсың ғой енді. Қалай қорғау еще зомбиға? Ауылға зомбилар келейін деп жатыр, соны қорғау керек ауылға. Соны стена салу керек. Одан алып зомбилар ауылына кіріп келу керек маған. Зомбилар ауылда? Давай, ол зомбиларға кіргізіп білемін ғой, давай, өшір. Ей, тоқта, тоқта, өшірмей тұр, өшірмей тұр. Ой, не? Қысқасы, сен маған ақша бересің, мен ауылға келетін бір зат жасаймын, уақыт машинасын жасаймын. Сонымен мына бекініс жасаймын, мына ауылдың сыртына стенка. Сонымен болды, ауылды қорғап, бәрі жақсы болады. Кетіп бәрі болмайды ол. Неге? Сен бізге берген жоқсың ғой. Мен ауыл болып жинаған едік қой, өзімнің ақшамды бер давай. Ол ауылымызға болады, банкоматқа 2 есе қайтарып береді ғой бізге. Болыпты, беремін. Ертең беремін. Давай. Давай онда, ей. Достар, мына ертең беретін болып шешті. Так, достар, мен әкімге қазір ғана звондап сұрадым да ше. Ол бүгін беретін болып шешті ақшаларды. Ауыл болып бір ақша жинаған едік, енді соны өзіме береді. Ол ақша болғанда неді? Қалай айтсам болады, әркім өзінің үйлеріне берген, мен ютубқа ауысты, сосын барып осы кузницама берген, оған 2 есе қайтарып береді. Енді оны беру керек, алып қойса болмайды, оны жемқор болып жедел. Жедел деп қойған ғой, әкім. Әкім жемқор болса болмайды, ауыстыру керек болады. Бәріміз көтеріліске шығып кетеміз ғой, не болса. Ауылды жайпап, ойбай, сындырып алайын. Давай енді, давай, тез-тез звонок көрейінші, WhatsApp-тан жазып. Телефон тастайыншы, болды. Қаншама ақша кететін болды мына ютуб хаусқа, ей. Ё-моё. Қаншама ақша кететін болды маған. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Видеоны арнайы түрде лайк басып қойыңдар, қош сау болыңдар. Қалай ойлайсыңдар енді? Ютуб хаус хейтерлер жарып кетті. Қайсы хейтер жарып кетті деп ойлайсыңдар, е? Мына болмайды негізі.